Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған, Украина президенті Владимир Зеленскиймен және Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинмен сөйлесуді жоспарлап отыр. Брюссельдегі НАТО саммитінен кейін журналистерге сөйлеген сөзінде Ердоған алдағы күндері украиндық және ресейлік әріптестермен бөлек сөйлесетінін жеткізді. Бүгін, яғни 25 наурыз күні мен Зеленскиймен сөйлесемін. Путин мен келіссөздер демалыс күндері немесе келесі аптаның басында болу мүмкін деді Түркияның президенті Ердоған. Түркия басшысы НАТО саммитін Украина және Ресей президенттерімен талқылайтынын айтты. Ердоған Түркияның географиялық жағдайы Ресей мен Украина қарым-қатынасына байланысты бұл қақтығыста ерекше орынға екенін атап өтті. Сондықтан Түркияның энергияға мұқтаждығы мен ынтымақтастығы себепті Ресейге санкция салынмайтынын да мәлімдеді. Біз тұтынатын табиғи газдың жартысына жуығын Ресейден сатып аламыз. Сонымен қатар біз Ақкүй атом электр станциясын Ресеймен бірлесіп салып жатырмыз. Оны жыл жауып қоя алмаймыз. Сондықтан бұл жерде ештеңе істеуге болмайды. Біріншіден, мен өз халқымды Ресейден ажырата алмаймын. Қыста суық. Екіншіден, мен біздің өнеркәсіпті тоқтата алмаймын деп түсіндірді Ердоған. Бұған қоса Түркия президенті украиндық және ресейлік келіссөзшілер бейбіт келіссөздер барысында талқыланған алты негізгі мәселенің төртеуі бойынша келісімге келе алғанын, тек шығыстағы Донбас пен Қырымға қатысты аймақтық даулар ғана қалғанын баса айтты. Бұған дейін Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған өзін Украина қатысты қақтығыстар бойынша бітімгер ретінде көрсеткен болатын. Түркия Киевтің маңызды одақтасы болып табылады. Бұл елдер қару-жарақ жеткізу бойынша бірнеше келісім шарттарға қол қойған. Анкара сонымен қатар Украинаның НАТО-ға мүше болып кіру ұсынысын да қолдайды. Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған Ресейдің Донецк және Луганск халық республикаларын тәуелсіз мемлекеттер деп тануын айыптады. Оның сөзін Анадолу агенттігі келтірді. Саясаткер тараптарды халықаралық құқықты бұзбауға және парасатты болуға шақырды. Ресей президенті Владимир Путин 21 ақпанда ДХР мен ЛХР-ді тәуелсіз мемлекеттер деп тану туралы жарлыққа қол қойды. Оның айтуынша, мұндай шешім Киев 2014 және 2015 жылдардағыдай Донбасста қауырт соғыс ұйымдастыруға тырысып жатқандығына байланысты қабылдаған. Бейбіт тұрғындарды өлтіру, блокада, адамдарды қорлау тоқтар емес. Біз ше айтпақшы, мұның ұшыр қиыры көрінбейді деп атап өтті Путин. Сонымен бірге ол Ресей Украинаның аумақтық тұтастығын сақтау үшін бәрін жасағанын атап өтті. Алайда құрметті көрермендер, Ресей тарапы, оның ішінде олардың басшысы Путин беттері бүлк етпестен өздерінің фашистік жойқын саясатты жүргізіп отырғандарын еш мойындағысы келмейді. Алайда қай қаншер өзін қаншер немесе қай маньяк өзін маньяк деп мойындайды. Өзге елдің халқын бір-біріне айдап қойып, одан қоймай қалаларын жеке-жеке мемлекет етіп бөліп тастап, жазықсыз халықты бала демей, шаға демей қырып жатқан путлерден қандай жастық, қандай шындық күтуге болады? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.